Қаламыздағы Арбат алаңында пианино пайда болды. Музыкалық аспапта кез келген тұрғын ойнай алады. Барша әлемге танылған Play Me, I'm Yours жобасын шахарымызда Валентина Евтухова жүзеге асыруда. Қоғамдық күйсандықтың халық арасында танымалдығын арттыру үшін ұйымдастырушылар тіпті Instagram желісінде парақшада ашып қойған. Пианино Валентина Евтухованың үйінде осыдан 2 жыл бұрын пайда болған. Валентинаның ата-анасы туған күніне осындай сыйлық жасаған екен. Алайда музыкамен айналысуға уақыт жетпейтіндігін түсінген бойжеткен күй сандықты көпшіліктің игілігі үшін көшеге орнатуға шешім қабылдапты. Валентина Play Me I'm Yours жобасы туралы ести салысымен қаламызда жүзеге асыруға асыққан. Аталмыш акция ережесіне сәйкес қаладағы қоғамдық орындарға суық пен жаңбырдан қорғайтын жабыны бар музыкалық аспаптар орнатылуы тиіс. Нам помогают вообще. Бастапқыда қызығушылық білдіргендер саны өте аз болды. Бір-екі адам келіп, сұрап кетіп отырған болатын. Бірақ күн сайын қызығушылық білдіргендер қатары артып келеді. Әрине қатты қуантады. Бұл күйсандықты өндеуде маған жақындарым үлкен көмек қолдау көрсетіп жатыр. Пианиноны көпшіліктің қолданысына бермес бұрын күйсандықты күрделі жөндеуден өткізу керек болды. Күн райының қолайсыздығына қарамастан Валентина тынбай еңбек етуде. Ол әуелі күйсандықтың алғашқы қабатын сырып, жұқа қабат грунт жағып, оны кептіріп қойған, артынша музыкалық аспапты әсемдеп түрлі түсті суреттер салды. Тропикалық өсімдіктің жапырағы монстерна мен күйсандықтың тұла бойын бояп шыққан. Бүгінгі таңда музыкалық аспаптың Instagram желісінде жеке парақшасы бар. Онда күйсандық тіріліп өзі сөйлейді. Күйсандықтың тіпті мистер Монстерио деген есімі де бар. Инстаграме создали именно для популяризации. Өздеріңіз білетіндей жастардың көбі ғаламтор желісінде отырады. Сол себепті де біз де Инстаграм парақшасына тіркелдік. Ол парақшада өзім отырамын. Мистер Монстерионың атынан посттар жазамын. Әзірге тек 6 пост жаздым. Онда күйсандықтың атынан сөйлеймін. Оны мұнда алып келгеннен бастап, әр күн жайында жариялап отырамын. Күйсандықтың дизайнын Валентина жақындармен бірлесе 5 күн бойы ойластырған. Тұрғындар мистер Монстерионың маңынан бейжай өтіп кете алмайды. Жастар күйсандықтың толық дайындалып, ашылуын асыға күтуде. Данный пианино и вообще весь этот угол, который насыщен постоянно музыкой, я думаю, что это правильно, чтобы каждый здесь мог нести кусочек себя в плане музыки. Потому что каждый из нас творческая личность, особенно в Караганде очень много всякой молодежи, которая умеет делать, но нет возможностей. И поэтому именно в этом уголке каждый сможет осуществить свое желание. Я считаю, что так. Ну, я думаю, что это очень хорошо для развития молодежи, для развития творчества. И, ну, в общем, это все хорошо. Валентина Евтухова жобаға европалық стандарт бойынша қатыса алмаса да, бұл тек бастамасы болып, алдағы уақытта қала белсенділері аяқсыз қалдырмайтындығына сенеді. Бойжеткен еріктілер келіп, күйсандықтың күйін келтіруге көмектессе екен деп тілек білдірді. Өнерден хабары бар кез келген қала тұрғыны мына қала ортасындағы күйсандықта өзі білетін туындыны орындап, халыққа жақсы көңіл күй сыйлай алады. Айта кетейік, музыкалық аспапты көше ортасында орнату Еуропа, Америка елдерінде жақсы үрдіс алған болады, нәтижесі де жаман емес. Халыққа жақсы көңіл күй сыйлайтын игі шара қаламызда да бастау алды. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.